ана туралы. Ана деген баласының қорғаны, ана деген жемісінің бағбаны. Тәрбиесін, сенімдерін ақтаса, анасының еңбегінің жанғаны. Ана ұғымы әрі терең, әрі кең, жаралғандай махаббаттан, сезімнен. Баласы оның қанша есейіп кетсе де, бесіктегі сәби болып көрінген. Анада бар арай таңның шуағы, анада бар тіршіліктің бұлағы. Сәл мұңайып, көңіліңді кір шалса, қуат беріп, демеу болып тұрады. Бақты өмір сүрсе екен деп ұл қызын, аман жүр деп қайда жүрсең жұлдызым. Перзентінің орны бөлек әрқашан, ойлап жүрер нан жесе де бір өзім. Сенің көрген қиындығың анаңа, батар әрке соған маза бермеген. Сенің жеткен әрбиің анаңның, тұла бойын ән қуаныш кернеген. Дәл осындай өзіңе кім балалар, жанашырың, тілеулесің сыналар. Сый құрметке, жақсылыққа лайық, ақ жүректі аман болсын аналар. Ойыңа жақсылығын жиала жүр, зар болып жан анасын бір көруге. Аз бекен мұңайған қыз жылаған ол, анамның ақ жаулығы әппақ-әппақ. Айналдым пейіліңнен қардан әппақ. Анашым ақ баданның арқасында, басымда тұрады әркез бақ қонақта.